Алматылықтар шаһарда шіріген ағаштар қаптады деп шағымдануда, өйткені қураған теректер кез келген уақытта құлап, көлік түгілі адамның өзін басып қалуы мүмкін. Осындай жайттарды алдын алу үшін тұрғындар әкімдіктерге арызданған, алайда шенеуніктер ағашты бұталауға асықпайтын көрінеді. Айналаға қауіп төндіріп тұрған ағаштармен кім айналысуы керек? Тілшіміз Нұртілеу Жылқышыбай айтып берсін. Шіріген ағаштардың көзін құртқысы келіп жүргендердің бірі Евгений Шленский. Дәл кеңсесінің жанында қурап тұрған теректер көп, маңайына көлік қою түгіл жүрудің өзі қауіпті, дейді ол. Во время ветра или дождя, да. Жел тұрып, жаңбыр жауса, бұтақтары сынып, айналаға шашылады, тіпті көліктің үстіне де түседі. Осы мәселемізді әкімдіктегілерге жеткізгенбіз. Өкінішке қарай, олар көмектесе алмаймыз деп қайтарып жіберді. Ал өзіміз бұталайық десек, айыппұл арқалаймыз. Енді қайда барып, не істейтінімізді білмейміз. Ал шенеуніктер аудандық әкімдікке хат жазылса, іске кірісуге дайынбыз деп отыр. Өтініш түскеннен кейін тендер ойнатылады екен. Кейін мердігер анықталып, бұталауға сол компания кіріседі, дейді. Санитарлық кесу жұмыстарын жасайтын сол мердігер ұйыммен жаңағы өтініштерді қабылдайды. Өтініштерді қабылдаған кезде сол өтінішті барып шығып обследование жасайды әр ағашқа, қандай жұмыстар оған керек екенін. Санитарлық құрқу кесу жұмыстары керек болса, оны жұмыс кестесіне қосады және бір жылдың ішінде ол жұмыстарды жүргізіп береді кестеге сәйкес. Қураған ағаштың арнайы мамандарды күтіп отырмайтыны белгілі. Қатты жел тұрса, ғимараттарға, көліктерге, тіпті адамның үстіне құлаған жайттар кездескен. Ондай кезде жауаптылар жазадан құтылып кетпес үшін дереу тәртіп сақшыларын шақырып, деректі тіркеп алу керек, дейді заңгерлер. Келісім тартып алу керек. Олардың өздері жасалған әкімшілікпен жаңағы компанияның келісімшартын. Сол келісімшартта нақты жазылып тұрады, қай уақытқа дейін жасалған, қай уақытта тексеріп тұру керек. Соның бәрін онда жинай отырып, келісімшартта отырып, азаматты сотқа жүгініп, ақшаны өндіріп алуға болады. Толықтай келтірген моральдық материал шығын. Бұл жерде жауапкер ретінде жаңағы жасыл экономика басқармасы болады, жергілікті сол төңіректің. Және де не болады? Әкімшілік болады. Сосын компания болады, толыны ұтып алған тендерді. Қысқасы, қураған ағаштың көзін құрту үшін жергілікті шенеуніктерге жүгіну керек, созбалаңға салынып кетпес үшін ұжымдық арыз түсірген абзал, дейді заңгерлер. Нұртілеу Жылқышыбай, Вячеслав Тимофеев, Қайрат Зейбеков, КТК, Алматы.